Баршаңызға сәлем, сіздермен Ақбала. Каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен заварной крем дайындайтын боламыз. Ол үшін ең алдымен жұмыртқа мен құмшекерді араластырамыз. Құмшекердің толық еруі маңызды емес, тек жақсылап араласса болды. Одан кейін ұн, жүгері крахмалын салып, тағы да араластырамыз. Ең соңында сүт қосып араластырамыз. Сүттің салқын немесе жылы болуы маңызды емес. Толық араластырып болған соң, орташа отта қоюланғанша ұстаймыз. Міндетті түрде араластырып тұру керек, өйткені асты жабысып қалуы мүмкін. Заварной крем дайындауда асты қалың темір ыдысты пайдаланған жөн. Дайын болған соң, басқа ыдысқа аударып, бетін целлофанмен жабамыз. Осындай консистенцияға дейін қоюландыру керек. Суыған соң, бөлме температурасында еріп тұрған сары майды салып араластырамыз. Бұл кремді 2 күн тоңазытқышта сақтай аласыз және кез келген тортқа, пирожный, нан өнімдеріне қолдансаңыздар болады. Мінекей осымен заварной креміміз дайын. Баршаңызға ас болсын.